Жеңіс күні қарсаңында қалада халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетовке арналған мемориалды ескерткіш тақтайша ашылды. Құрмет тақтасы Тұңғыш қорғаныс министрінің есіміне берілген көшеге қойылды. Шаһардағы салтанатты шаралар да Сардардың 95 жылдығына орай ұйымдастырылды. Жирмадан жаңасқан шағында қан майданға қатысы берлігімен кеңестер елінің батыр атағын алған жауынгердің есімі бүгінде ерлік шежіресінде болып елесінде сақталған. Атаңызға айналған тұлғаның өмір жолы өнегеге толы. Отан үшін от кешкен азамат бейбіт заманда да ұлттың дамуы жолында талай еңбектенді. Тәуелсіз мемлекеттің тұңғыш халық қаһарманы ретінде де есімі тарихқа алтын әріппен жазылды. Сондықтан өз өмірден өтсе де туған халқы батырын ұмытпай жадында тұтып келеді. Қаһарманын ұлықтауға жиылғандар ескерткішке гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті. Батырдың атына заты сай болу үшін мектепте 23 мамыр айында бюстін қояйын деп отырмыз. Бюсті дайын тұр. Постаментін қойып қойдық тұғырын. Енді мына үлкен жұмыс болып жатыр. Мен енді кейінгі жас ұрпаққа осы батыр атамыздың тәрбиесін көріп, өсиет өнегесін көріп, тәуелсіз Қазақстанның болашағы үлкен болсын деп ойлаймын. Кейінгі ұрпаққа әр уақытта осылай қылы жақсылық болсын. Сондай-ақ батырдың құрметіне қаладағы Шоқан Уәлиханов атындағы кітапханада конференция өткізілді. Тұлғаның 95 жылдық ғибратты ғұмырын ұйымдастырушылар осылайша дәріптеуді мақсат тұтқан. Жауынгердің жанкешті ерліктері ұрпақтан ұрпаққа тарауы тиіс деп есептейді кітапханадағылар. Өткені Сардар Сағадат ел әскерінің еңсесін тіктеуге өлшеусіз еңбек етті. Қазақ армиясының қалыптасу жолында аянбай тірлік еткенін бүгінгі қорғаныс саласының қызметкерлері де анық біледі. Дархан Бақытбек, Санат Аралбек, 77 News.